Туризмді дамытудың республикалық картасына Сыр өңірінен 3 жоба еніп отыр. Олар Байқоңыр ойын-сауық туристік зонасы, Қамбаш көлі және Жаңаорған санаториясы. Бұл туралы облыстық кәсіпкерлік және туризм басқармасының басшысы баспасөз брифингінде мәлімдеді. Аймақта туризмді дамыту басты міндеттердің бірі. Бұл бағытта өңірдің әлеуеті зор. Әсіресе әлем туристерінің Байқоңыр ғарыш айлағына қызығушылығы ерекше. Жылына мыңдаған адам космодромның ғажайыбына куә болып жүр. Жұлдызды қалашықта еркін экономикалық аймақ құру туралы үкіметаралық келісім бар. Соның негізінде Байқоңыр ойын-сауық туристік аймағын құру жоспар әзірленіп, бүгінде нақты жұмыстар жүргізілуде. Енді негізгі туристік объектілерді Қазақстан Республикасы үкіметінің 2019 жылғы 31-ші мамырдағы нөмір 360-шы қаулысымен бағдарлама бекітілген. Ол бағдарламаның аты мемлекеттік Қазақстан Республикасының туристік саласын дамытудың 2019-25 жылға арналған мемлекет бағдарламасы деп аталады. Бағдарлама аясында республикалық туристендіру картасына облыстан 3 объекті енгізілді. Ол Қамыстыбас демалыс аймағы, Жаңақорған шипажайы және Байқоңыр ойын-сауық туристік аймағы. Айта кету қажет, Байқоңыр ойын-сауық туристік аймағын құру туристендіру картасының топ 10-дығына енгізілген. Брифингте сонымен қатар Қамбаш көлінде демалыс аумағын дамыту мәселесі сөз болды. Онда қазір 27 кәсіпкер келушілерге сервистік қызмет көрсетуде. Көл жағалауында 100-ден астам тынығу үй орналасқан. Енді Қамыстыбас білесіздер, өздеріңіз Қамбаш көлінің жағалауында туристік инфрақұрылымды дамыту бойынша қазіргі уақытта жалпы инвестиция көлемі 105 миллион теңгені құрайды, 90-дан астам нысан салынған. Сонымен қатар құрылыс кезеңінде 350-ден астам жұмыс орны ашылған. Ал маусым кезінде 150 адам жұмыспен қамтылады. Статистикалық ресми мәліметтерге сәйкес бір маусымда 90 мың адам келеді деген. Жаңаорғанның емдік балшығын ТМД елдерінің тұрғындары жақсы біледі. Жыл аяғында 88 орындық жаңа санаторийді пайдалануға беру жоспарда. Жалпы аймақта туризмді дамытуда атқарылып жатқан жұмыстарда серпін бар. Саланы ілгерілету арқылы кәсіпкерліктің көкжиегін кеңейтуге, экономикалық көрсеткіштерде оң динамика қалыптастыруға мүмкіндік мол аймақ. Еламан Жаматов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.